Қайырлы күн, құрметті әріптестер, орталық коммуникациялар қызметінің ақпараттық алаңынан жұмысымызды бастаймыз. Елімізде мемлекеттік қызметкерлерді даярлауды және олардың біліктілігін арттыруды жүзеге асыратын жоғарғы оқу орны Қазақстан Республикасының президентінің жанындағы мемлекеттік басқару академиясына оқуға түсуге құжаттарды ағымдағы жылдың 1 наурызынан бастап 2022 жылға қабылдау науқаны басталды. Толық ақпаратты алаңымыздың қонағы академия ректоры Әбіл Ерлан Қуанышұлы береді. Ерлан Қуанышұлы, қош келдіңіз, сөз сізге өзіңізде. Саламатсыздар. Рахмет. Өткен жылдың басында Қазақстан Республикасы президенті жарлығымен мемлекеттік басқаруды дамытудағы 2030 жылдағы жылға дейінгі тұжырымдамасы бекітілген болған. Аталған тұжырымдаманың негізгі міндеттерінің бірі мемлекеттік аппаратты кәсібилендіру болып табылады. Сервистік мемлекеттік басқару жүйесін қалыптастыруда мемлекеттік аппаратты білікті әрі тиімді жоғары кадрлармен қамтамасыз ету өте маңызды. Осы жылдың 1 наурызынан бастап академияға оқуға қабылдау науқаны басталды. Үміткерлерден құжаттарды қабылдау онлайн форматта өтеді. Жаңа оқу жылына біз 10 магистрлік және 3 докторлық бағдарлама әзірледік. Олардың 4-теуі өндірістен қол үзбей оқитын модульдік бағдарламалар болып табылады. Атап өтейін, жыл сайын біз мемлекеттік тапсырыс негізінде магистратураға 120 және докторантураға 12 грант аясында құжаттарды қабылдаймыз. Сонымен бірге біздің әріптестерімізбен халықаралық келісімдер арасында аясында стипендиялар мен гранттар бөлінгені туралы айтып кеткен жөн. Жалпы мемлекеттік аппаратты кәсібилендіру жолында тиімсіз мемлекеттік қызметшілерден айырылу, мемлекеттік қызметті жұмысын қайта жаңғырту бойынша біраз тапсырмалар берілді. Оның аясында, соның негізінде академияның оқу бағдарламалары да қайта қаралып, жасақталды. Биылғы жылы оқуға қабылдау ережелері жаңартылды. Басты өзгерістерге тоқталып кетейін. Біріншісі, біз құжаттарды қабылдау мерзімін ағымдағы жылдың 23 шілдесіне дейін ұзарттық. Атап өтейін, өткен жылы 5 маусымға дейін болған. Үміткерлер мемлекеттік органның жолдамасын конкурстық іріктеу қорытындысын бойынша ұсына алады. Магистратура және докторантура бойынша білім беру бағдарламаның саны артты. Ағылшын тілін білу деңгейін растайтын халықаралық сертификаттардың тізімін ұлғайттық. Конкурстық іріктеу кезеңдері қайта қаралды. Магистратураға мемлекеттік тапсырыс негізінде оқуға түсем деген үміткерлер 2 кезеңнен болса, өндірістен қол үзбей оқим дегендер 1 кезеңнен өтеді. Докторантураға оқуға түсу үшін 3 кезеңнен өту керек болады. Конкурс қорытындысы бойынша білім беру бағдарламалы бөлінісінде үміткерлердің жинаған балдар бойынша сараланған тізімі жасалып, оқуға қабылданады. Мемлекеттік қызметшіге мемлекеттік органның келісім бойынша жұмыс орнын сақтай отырып, академияны ақыл негізде оқуға мүмкіндік беретін келісім шартта пысықталды. Магистратураға түсу үшін үміткерлер кемінде 2 жыл, докторантураға кемінде 3 жыл еңбек өтілі болуы қажет. Магистратураның жекелеген бағдарламалары бойынша санатты және басшы қызметтегі өтілі бойынша талаптары бар. Академияға оқуға түсу үшін дайындық курстар қарастырылып отыр. Олар сәуір айынан бастап маусым айына дейін жалғасады. Академияға үміткерлерді іріктеу 27 шілде мен 10 тамыз аралығында өтіп, 12 тамызда оқуға алдын ала, кейін 26 тамызда ресми қабылдау жүргізіледі. Академия қабылдау кампаниясын өткізу кезінде ашықтық, парасаттылық және клиентке бағдарлану қағидаттарын сақталуы қамтамасыз етеді. Академияда магистранттар мен докторанттарды оқытудың құзыреттілік моделі іске асырылып жатқанын атап өткім келеді. Ол білім алушыларға құзыреттілік профилін қалыптастыруды және жеке оқу траекториясын құрауды қамтамасыз етеді. Жалпы оқу бағдарламаларының мазмұны туралы мемлекеттік аппараттың кәсібилендіру жолындағы академияның
жұмысы туралы сұрақ-жауаптарға дайымын. Назарларыңызға рахмет. Көп рахмет, құрметті әріптестер. Сұрақ-жауап бөліміне көшеміз. Мадина Жатханбаева, 4-й власти кезет, алғаш болып өз сауалын қояды. Мадина ханым. Саламатсыздар ма, жан. Жақсы естіліп тұр, ой? Естіліп тұр. Сұрақтарыңыз қоя беріңіз. Сұрағымды Әбіл мырзаға қойып кетейін. Мына біз өзіміздің журналистік зерттеу аясында, осы академияда, бұрынғы экс-ректор болып кеткен Абдрасиловтың уақытысында 2014 жылдары біраз профессорлар жұмысынан кеткен болатын, білікті мамандар дауласып, соттасып, сол ректормен жұмыстарынан ажыра аған болатын, құдалау болған. Енді сізге қояр сұрағым, нау, сіз осы академияда осы көп болған жоқ өзіңіздің отырғаныңызға, сіздің уақытыңызда қазір сондай мықты білікті профессорлар қудаулауда бар ма? Сонан кейін жұмыстан шыққандардың саны қанша? Сұрағыңызға рахмет, Мадина. Енді өткенге мен баға бермей қояйын, оған уақыт берер бағаны. Жалпы қазіргі кезде мен өзім 19 жылдың тамызынан бастап осы академияны басшылық етіп келе жатырмын. Қазірдің өзінде бізде білікті мамандар баршылық, оның ішінде ғылыми дәрежелері бар. Шетелде оқыған, өз есебімен немесе болашақ бағдарламамен оқыған мамандар дәріс беруде. Бізде тек қана теориялық білімі бар адамдар ғана емес, сонымен қатар мемлекет қызметте көп жылдар жұмыс істеген, қазірде жұмыс істеп келе жатқан сарапшылар дәріс беруге тартылады, кешірім өтінем. Жалпы біздің саясатымыз практикалық негізде нәтижеге бағдарланған дәрістерді интерактивті түрде жүргізу. Біз тек қана магистратура мен докторантура ғана емес, сонымен қатар қайта дайырлау және қысқа мерзімді семинар-тренингтерді ұйымдастырып өткіземіз. Сондықтан біздің контингентімізді еске ала отырып, олар мемлекет қызметші болғаннан кейін, олардың кәсіби құзыреттіліктерін, жеке басты құзыреттіліктерін дамыту жолында арнайы бағдарламалар бар, соның шеңберінде жұмыс жасаймыз. Енді қазір сіздің сұрағыңызға қанша адам кетті, қанша адам келді деген нақты айта алмаймын. Бұл бәрі бізде қадағалау үстінде. Біздің уәкілетті орган бұл агенттік, мемлекет қызмет істері жөніндегі агенттік және президент әкімшілігінің бөлімдері бұл сұраққа бізді қарап отырады. Ондай келеңсіз жағдай орын алған жоқ, алмайды да. Рахмет. Жақсы, енді екінші сұрағыма көшіп кетейін, Маржан. Қазір сіз айтып кеттіңіз ғой, енді биыл жаңағы оқуға түсу магистратураға ақылы түрде болады. Жылына қанша төлеу керек? Асу ақылы. Соны айтып кетесіз бе? Рахмет. Бізде мемлекеттік тапсырыстан тыс, басқа да мемлекет қызметшілерден тыс, басқа да азаматтарға мүмкіндік туғызып отырмыз. Әрбір бағдарламаның өзінің оқу мерзіміне байланысты бір жылдық, екі жылдық, немесе өндірістен қол үзбей, немесе күндізгі оқуға байланысты бағада өзгеріп отырады, шамамен жылына 2 миллион теңгеді құрайды. Мадина ханым? Маржан, нақтылап кетейін, жаңаға бірінші сұрағымның жаңасыз айтып кеттіңіз ғой. Бірақ жазбаша түрде сіздің баспасөз қызметкеріңіз осы сіздің уақытыңызда басшы етіп отырған кездегі жұмыстан кеткен шыққан адамдардың санын бере аласыздар ғой? Әрине, бере аламыз. Бұл ашық ақпаратты, егер осы сұранысыңызды қанағаттандыру үшін біз сізге жолдай аламыз. Рахмет, басқа сұрағым жоқ. Рахмет. Рахмет. На очереди Мадина Уеспекова, Орда Кейзет. Мадина. Здравствуйте, Маржан, меня слышно? Здравствуйте, да, мы вас слышим. Мой вопрос, для начала первый вопрос. Я посмотрела на биографию наших действующих хакимов и министров, но большинство из них учились либо в национальных, либо в зарубежных вузах.
Ответьте, пожалуйста, сколько действующих политических либо административных государственных служащих окончили вашу академию? За все время существования академии, это мы берем начало с 1994 года, когда была сформирована первая профессиональная школа для госуправленцев, национальная высшая школа госуправления при президенте Республики Казахстан, далее Академия государственной службы и потом только Академия государственного управления. Если брать всю эту историю, то наше учебное заведение завершили 2800 человек, в районе 2800 человек. По нашим данным мониторинга, сейчас работают в государственном аппарате, на государственной службе около 1000 человек. Согласно законодательству, после обучения государственные служащие обязаны отработать 3 года на государственной службе, в том числе первый год в том госоргане, который его направил. Понятно. Можете назвать самых известных, видных выпускников, которые у всех на слуху? Асет Ориентаевич Исекешев, Карат Неманович Келимбетов. Это наши выпускники именно НВШГУ. Из экс-министров это Арстанбек Мухамедиаулы. Выпускники, которые действуют сейчас и работают не на высоких позициях, но работают на местах, в регионах, акимами районов или руководителями управлений. Думаю, что государственный аппарат не состоит только из политического истеблишмента. В основном большая масса – это рядовые сотрудники, управленцы среднего звена, которые обеспечивают качество исполнения поручений президента и государственной политики. Спасибо. На мой первый вопрос ответ получен. Второй вопрос. Я посмотрела ваш сайт, и там говорится, что вы формируете добропорядочных и открытых чиновников. Тем не менее, стоит признать, что наших чиновников как раз-таки критикуют за закрытость и разного рода преступления, в частности, за коррупцию. Получается, вы не справляетесь со своей миссией или как? Вопрос очень интересный. Надо понимать, что в государственную службу приходят наши граждане, окончившие разные университеты. Мы же обучаем действующих государственных служащих, то есть тех, кто уже работает на государственной службе. Это первый момент. Второй момент. Да, наша задача это содействие формированию государственного аппарата и наши ценности, в том числе и добропорядочности. Мы на всех наших курсах повышения квалификации, переподготовки, на курсах, на занятиях в магистратуре, докторантуре делаем все возможное для того, чтобы привить ценности открытости, добропорядочности, инновативности, любви к окружающему миру и профессионализму. И я вас уверяю, что мы создаем все условия для того, чтобы государственные служащие трансформировались, менялись к лучшему. К сожалению, да, бывают такие случаи, когда безответственные государственные служащие принимают какие-то решения, которые идут вразрез с общественным интересом. Но, опять же, мы лишь учебное заведение, которое способствует формированию. Это комплекс проблем. Как вы знаете, глава государства поставил задачу именно о перезагрузке государственной службы, поставил задачу об упрощении входа на государственную службу, об исключении из государственной службы неэффективных государственных служащих, изменение прохождения порядка, уменьшение бюрократизма в государственной службе. Все эти задачи стоят перед новым руководством Агентства по делам госслужбы, который является нашим уполномоченным органом. Поэтому это на повестке дня стоит вопрос, и мы в этом направлении работаем. И вас прошу... Пожалуйста, вы перечислили послание президента, его поручения, но конкретного ответа на мой вопрос не прозвучало. Что делаете вы, чтобы в рядах государственных служащих было меньше коррупционеров? Может, какие-то уроки у вас отдельные есть? Вы их на детекторе лжи проверяете? Я не знаю. Какие-то конкретные шаги, пожалуйста, назовите. Мы формируем
план-график, уточняем этот план-график наших семинаров, приглашаем видных тренеров. Очень много у нас специальных тренингов, семинаров именно по общению с населениями, по публичному выступлению, по ораторскому мастерству, по выявлению коррупционных рисков, по изменению среды работы, управлению изменениями, управлению рисками. То есть это все то, что помогает государственным служащим четче понимать, как правильно и эффективно работать. Плюс меня к этому... волнует и интересует про коррупционные риски. Вот как вы их выявляете? Мы, коррупционные риски выявляет уполномоченный орган в этой сфере, это агентство по противодействию коррупции. Мы лишь можем совместно с ними работать и совместно с ними вырабатывать программы, формируем программы и распространяем эти знания. Хотелось бы вас проинформировать. Академия государственного управления это первая организация, государственная организация, которая прошла по международному стандарту ISO 37001, антикоррупционный стандарт. И мы имеем право, моральное право внедрять этот стандарт в государственные организации. Уже сейчас, на данный момент, совместно с работой агентством по противодействию коррупции, более 15 организаций прошли подготовку к прохождению данной сертификации. Эта работа продолжается. Второй момент – это развитие compliance-служб и обучение compliance-офицеров. Тоже совместно с агентством по противодействию коррупции. Таких рода мероприятий у нас достаточно. Ни один из ваших выпускников не попался на коррупции? Вы можете гарантировать, что ни один из ваших выпускников за время вашего руководства не попался на коррупцию? Мы делаем все для того, чтобы это не случилось. Мы максимально прилагаем усилия, чтобы это никогда не произошло. Но в таком случае сколько фактов есть? Мадина, регламент, время. Но он не дает мне четкий ответ, Маржан. Аделаида, спасибо большое, но сейчас я не могу вам сказать. Вы задаете вопрос, на который вообще сейчас ответить очень сложно. Я же могу тоже так же спросить у вас, а какой вуз в мире не подготовил человека, который не замешан в коррупционных каких-то проявлениях? Мадина, спасибо. Если вы не удовлетворены ответом, пожалуйста, обращайтесь в пресс-службу, так как у нас время. Келеса Асан Алиев, Орда Кизет. Спасибо, до свидания. Асан Мырза. Байланс Тас. Әріптесім сұрағын толық қойып үлгермеді ғой. Қойды, баспасөз қызметіне хабарласатын болды. Сұрақтарыңызды қоя беріңіз. Бірінші сауал қоймас бұрын, орталық коммуникациялар қызметіне уәж, ішкі істер министрлігі мен бас прокуратура өткізетін брифингтерде сұрақ-жауап сессиясын іске қоссаңыздар екен, тек баяндамасын оқиды дағыны журналистердің қоғамды толғандырған сұрақтарын естуге құлық танытпай отыр. Ал ресми сұрауды осы уақытта... Асан Мырза, біз сізді түсіндік, бұл бүгінгі баспасөз мәслихат аясында емес. Сұрағыңызға көшіңіз, немесе келесі журналистке көшеміз. Біз қабылдадық. Менің сауалым бар спикерге. Қабылдасаңыздар, сол брифингті өткізіңіздер. Екі айдан асып кетті, журналистердің сұрағына жауап ала алмай отыр. Бірінші сұрақ, спикер Мырза. 2012 жылдан бері академияда Еуропа одағының университеттерімен бірлескен жобаны жүзеге асырып жатырсыздар, ол белгілі. Сол жылдан бастап аталған докторантура және магистратура бойынша білім бағдарламалары жұмыс істеп келе жатырсыздерде. Енді осы 2012 мен 2022 жыл, яғни арада 10 жыл өтті, сіздерден қанша магистр және докторант мамандар шықты, олардың нешеуі мемлекеттік құрылымдарда үлес пайызы қаншасы жұмыс істеп жүр қазір? Рахмет, Асан Мырза. Сұрағыңызды дұрыс түсінсем. Магистратура мен докторантура бізде 2012 жылдан емес, 2015 жылдан басталды. Оның аясында біз жылына 120 магистрант және 12 докторант дайырладық.
егер есептеп шығарсақ, ол мыңға жуық деген сөз. Мыңға жуық магистранттар мен докторанттарды біліктілігін арттырдық. Енді солардың, мен алдында айтып кеттім, енді тура нақты санды сізге айтайын, менің ақпарат мыңға жуық, 980 адам шамасында бізде мемлекеттік аппаратта қазір жұмыс істеп жүр. Мен алдында да айттым, Асан Ұрза, біз кезінде мемлекет қызмет туралы заң аясында жұмыс істейміз. Сол заңның бабына сәйкес, біздің академияда бітірген мемлекет қызметші міндетті түрде оқу бітіргеннен кейін 3 жыл мемлекет қызметте жұмыс жасау шарт. Оның бірінші жылы оны жолдаған мемлекеттік органды. Сондықтан бұл егер жұмыстан шығып жатса, біз сот арқылы мемлекеттік бюджеттен шығарылған ақшаны өңдеуге құқығымыз бар. Түсінікті. Менің сұрап отырған себебім, сіздер сайттарыңызға 2012 жылдан бастап магистратура және докторантура бойынша оқытып жатырмыз деп жазып қойыпсыздар. Академияның тарихы туралы бөлімінде. Бұл сіздердің ақпараттарыңыз біріншіден. Екіншіден, сіз 980 деген бұл бакалавр, магистратура және докторантураны қоса есептегенде ме, әлде тек магистратура мен докторантура ма? Бізде бакалавриат деген жоқ. Бізде оқуға түсетін адамдар бұл мемлекеттік қызметте жүрген мемлекеттік қызметшілер. Сондықтан біз бакалавриат деген бізде ондай деңгей жоқ. Біз тек қана жоғары білімнен кейінгі дайырлауды іске асырамыз. Түсінікті. Екінші сауалымыз, осы академия аясында сіздердің жұмыстарыңыздың бірден бір көрсеткіші бұл сол қызметкерлердің мансап жолындағы жетістіктері. Онымен келісесіз ғой? Келісем. Сол бағытта сіздер ең болмағанда алғашқы 5 жылдықтағы сіздердің түлектеріңіз сыбайлас жемқорлық фактілеріне ұрынғаны жөнінде арнайы бір мониторинг зерттеу жүргізесіз бе? Жаңа менің әріптесім қойған сауал өте орынды және актуал сауал. Сіздерде осындай бір зерделеу, мониторинг деректері болуы тиіс. Сіздердің жұмыстарыңызды нақты көрсеткішін көрсететін. Осы жөнінде не айтасыз? Бұндай зерттеу жүргізілді ме? Жүргізілмесе алда жүргізу жоспарда бар ма? Ондай зерттеу біз жүргізген жоқпыз, және жүргізуге дайынбыз. Оған ешқандай бізде жасыратын жағдайымыз жоқ. Ашық түрде жұмыс жасауға дайынбыз. Және сіздерді тартуымызға, сіздерді шақырамыз сол жұмысқа. Жалпы тағы бір нәрсені айтып өтейін. Біздің мақсат мемлекеттік қызметшілер, қазіргі жұмыс істеп жүрген мемлекеттік қызметшілердің кәсібилендіру жолында жұмыс. Сондықтан олардың жаңағы тек қана кәсіби біліктілігін ғана арттыруға емес, сонымен қандай жеке құзыреттіліктерін, жаңағы адалдық, біреудің алажібін аттамау, ел мүддесін қорғау, халықпен тығыз жұмыс жасау сияқты мәселелерді айтып отырамыз да, ондай арнайы семинар, тренинг, дәрістер өткізіп отырамыз да. Сондықтан бізде бұл жұмыс жалғасын таба береді. Сіздер де біздің академияның алаңына келіп, өз пікірлеріңізбен бөлісіп, өз ойларыңызбен ортаға салсаңыз, оған жақсы болатын еді. Соған шақырамыз сіздерді. Рахмет. Егер мырза, бірінші сауал бойынша нақтылау сауалы соңғы. Сіз айттыңыз, мемлекеттік тапсырыс негізінде нарықтың талабына сәйкес мемлекет бекіткен. Сол бойынша сіздер маман санын даярлап шығамыз дедіңіздер. Енді бір жылдық, мәселен, 2021-2022 жылы оқу жылында сіздерге мемлекеттік тапсырыста неше өтінім кеп түсті, және оның жалпы жиынтық бюджеті қанша болды? Мен айтып өткендей, бізде 120 магистрант және 12 докторантты оқытуға арналған мемлекет тапсырыс жыл сайын бөлінеді, ол 132 адам. Бір гранттың құны шамамен 4 миллионның жуығында. Біздің академияның бюджеті ашық, жылына мемлекеттік қызметшілердің біліктілігін арттыру, қайта даярлау және даярлау бағдарламаларына
шамамен 1,5 миллиард теңге бөлінеді. Бұл дегеніңіз тек қана Астанада, осы Нұр-Сұлтан қаласындағы академияның тиесілі емес, сонымен қатар біздің әрбір өңірімізде, әрбір облыс орталықтарында, Шымкент пен Алматы қалаларымызда филиалдарымыз бар. Сол филиалдардың аясында жергілікті мемлекеттік органдарда жұмыс істейтін мемлекет қызметшілерінің де біліктілігін арттырамыз. Шамамен жылына біздің қысқа мерзімді курстардан 20 мыңға жуық мемлекет қызметшілер оқып шығады. Бұл 1,5 миллиард теңгенің аясында шынымен жеңімпаз мамандар іріктеліп алынады ғой, біреудің танысы, туысы деген ондай көлеңкелі байланыстар жүзеге аспайды ғой, іріктеу жүйесінде. Әрине, біздің қабылдау кампаниясы ашық жүргізіледі, бізде құжатты қабылдау онлайн түрінде жүргізіледі, және біздің өзіміз қабылдау комиссиясының мүшелері ретінде президент әкімшілігі, агенттіктің жауапты қызметкерлері, мемлекеттік қызмет, мемлекеттік басқару саласында жүрген адамдар тартылады. Және қабылдау ережелеріне сәйкес комиссия мүшелеріне, іріктеу комиссияларының ішінде министрліктен бөлек осы салада жұмыс істейтін сарапшылар да тартылады. Міндетті түрде ашық жүргізіледі, транспарентті жүргізіледі, және әрбір алынған адам бойынша біз есеп беруге дайымыз. Рахмет, Асан мырза, сұрақтарыңызға. Рахмет сізге. Модератор, сізге өтініш тағы да ескеріңіздер, бас прокуратура мен ортком сұрақ жауап сессиясымен арнайы брифинг өткізсін. Осыған дейін бір редакцияның өзі 20 хат жолдады. Рахмет, Асан мырза. Бізде уақыт. Гүлнара Ерманова, Хабар 24. Гүлнар, вы на связи? Мирей Шуманова, Шохманова, Хабар 24. Сәлеметсіздер ме? Сәлеметсіздер. Менде мынандай сұрақ бар еді. Қазіргі таңда мемлекеттік басқару академиясында шетелден білім алып жатқан студенттер бар екенін білеміз. Жалпы ондай түлек студенттерге қандай талаптар қойылады, және түлектердің арасында өз мемлекеттерінде біздегі мемлекеттік дағдыларды пайдаланып жүргендер бар ма? Сұрағыңызға рахмет. Иә, біздің әріптесіміз және қолдаушымыз бұл мемлекет қызмет жөніндегі Астана хабы. Сол ұйымның қолдауымен жыл сайын белгіленген мөлшерде грант беру отырады. Жалпы алғанда бізге 20-дан жуық мемлекет қызметшілері осы грантпен оқыды. Ол Моңғолия елінен, Украина, Түркия, Араб әмірлігінің және Мальдив аралының республикасынан, Ауғанстаннан оқып білім алды және алып жатыр. Оған қоса бізде немістің Хан Зайдел қорымен бірлесі отырып, Қырғызстан мен Тәжікстанның мемлекеттік қызметшілерінде оқытамыз. Енді оларды оқыту барысында біз жалпы әлемдік тәжірибеге сүйеніп, содан кейін Қазақстандың тәжірибесін айтып, дәріс береміз, оқытамыз. Және олар өз ғылыми жұмыстарын, қорғау жұмыстарын, магистрлік жобаларын жасқан уақытта салыстырмалы түрде жұмыстарын осы Қазақстанның тәжірибесін өз елінде қалай қолдануға болады, және оны тиімді жағы қайсы деген сияқты сұрақтарға жауап алады, және біз оларды сол бойынша бағыттаймыз. Біздің оқу кезінде біздің мемлекет қызметшілерге де өте маңызды шетелдік тәжірибені тек қана әдебиет арқылы немесе сайт арқылы ғана емес, сонымен нақты осы сол елдердің мемлекет қызметшілерінің аузынан естіп, олардың істерін бірге қарап, салыстырмалы түрде олардың жақсы тәжірибелерін бізге енгізу бойынша да жұмыс жасайды. Бұл үрдіс жалғасын таба береді. Рахмет. Екінші сұрағым бар еді. Біздің елде резервте тұрған жас мемлекеттік қызметшілер бар ғой. Соларға академия тарапынан алғашқы дағды бойынша қандай да бір көмек көрсетіле ме? Иә, президенттік жастар кадр резервінің екі іріктеуінде де академия белсенді атсалысты. Және сол іріктелген резервшілерге біз арнайы курс дайындамасақ та ағымдағы курстарға тегін
жазылуды тегін оқытуды қамтамасыз етіп отырмыз және ондай жағдай туғызып отырмыз. Келешекте де бұл үрдіс өзін жалғасын таба береді және сол резервшілермен біз агенттікпен мемлекеттік қызмет істері агенттіктің басшылығымен жасап жүрген істеліп жатқан жұмыстарды аясында оларға арнайы академияның ғимаратында офиста да аштық және сол офиста кездесулер де болып жатыр қазір. Жалпы резервшілермен тығыз байланыстамыз және оқу бағдарламаларын қажет болса біз даярлауға дайынбыз. Рахмет, Мерей. Дарын Сагитов, Қазақстан ұлттық арнасы. Сұрақ жоқ. Рахмет. Айқын газеті, Жадыра Мүсілім. Бізбен тікелей байланыста екен. Жадыра ханым, микрофоныңызды қосыңыз. Байланыстан шығып кетіпті. Онда құрметті Ерлан Мырза, алаңымызға келіп, бүгін ақпараттарыңызбен бөліскеніңіз үшін алғыс айтамыз. Жұмыстарыңызға сәттілік тілейміз. Рахмет сізге. Сау болыңыздар. Құрметті әріптестер, осымен тікелей көрсетілімді тәмамдаймыз. Саман, сау болыңыздар.